қыстың көбесі сөгіліп тіршілік атаулыға жан бітіп табиғат әлем көгерген шақта қазақ халқы Наурыз мейрамын тойлауды бастап кетті. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтарды елордадағы этноауылда ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Президент төл мерекемізге орай халық алдына ұлттық шапан киіп шықты. Елбасы барша тілектің бүгін орындалатынын айтып, әр үйге жылулық, бақыт, береке мен жақсылық тіледі. Осы жерге жиналған халыққа, барлық қазақстандықтарға бақ береке тілеймін шын жүрегімден. Ұлыстың ұлы күні кешегі сайлаудағы ұлы жеңісімізбен қатар келді. Сондықтан біз қазақ халқы, қазақстандықтар бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай аман есен жүріп жатқан жағдайымыз бар. Осы бірліктен Құдай бізді ажыратпасын әр уақытта. Барлық істеп жатқан жұмыс келер ұрпақтың қамы. Келер ұрпаққа беретін аманатымыз елдің бірлігін сақтап, тәуелсіздігімізді көздің қарашығында күтіп, қорғап, болашаққа жол салатын болсын. Келер ұрпақ біздің аманатымызды ұстап, елді қорғасын, елдің бірлігін сақтасын. Болашағымыз баянды болсын.